Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Дико Free Fire арнасы. Иә, достар, сіздерге көп-көп рахмет каналға тіркеліп, лайк басып жатқандарыңызға. Сіздерге кәдімгідей үлкен рахмет. Міне, 100 кристалды жеңген бала. Жаңа комментарий шығарып қойдым. Яғни 100 кристалдан аударып жібердім. Мен бұл видеода жаңағыдай конкурс жасағым келіп тұр. Оның шарттары өте оңай. Нұржиктің каналына тіркелеміз. Ссылкасы описаниеда болады. И сосын менің арнама тіркелеміз. Нұржиктің соңғы видеосына «Тикодан келдім» деп жазып кетеміз. И, достар, біз бүгінгі видеода прокачка жасаймыз, яғни прокачка с подписчиками, яғни подписчиктің аккаунт жасаймын. Так, бірден бастап кетейік. Испытать удачудан 21 жетон. Не аламыз? Железно маған 10 000 алмаз керек. И АК дракон, и инкубатор, сосын медаль керек, карта персонаж 8 керек. В общем, бәрі керек қой, жиги. Қайсыдан бастаймыз? Сіздер оған каналға тіркеліңіздер и лайк басыңыздар. Мынау «Подписаться» деген кнопканы басамыз, қасындағы қоңыраушаны мыжып жібереміз. Сосын менен видео келгенде ең бірінші сіздер болып көресіздер. Достар, лайк басамыз, комментарий ұмытпаймыз и анаға тіркелеміз. Бірінші 10 000 кристалл алайық. Сосын не аламыз? 100 инкубатор аламыз да, алсақ алайық. 21 жетон спокойно жетіп тұр. 11 минут қалды екен. Кім жеңгенін көреміз. Карта персонаж 8 үшті алдық. 200 медаль, АК дракон керек екен. АК дракон күшті ғой, бірақ қалай ойлайсыздар? Жетон құртамыз, құртпаймыз оған? Алсақ алсақ, бір нәрсе болып қалар. Хапчик алдық. Так, 11 минут қалды. 11 минуттан кейін кім жеңгенін көретін боламыз. Так, неше минут қалды екен? 9 минут қалды, жігіт, 9 минут күтіп. Оған емес, не ала тұрайық? Джекпот, лутбокс аша тұрайық шамалы оған дейін. Не істейміз енді? Бірде жаңағыдай анау кроликтің несі емес пе? Қалай ады? Заячья охота дегенді бір аламыз. Мен қараңыздар, ашып кеттім ғой. Міне, бұл кәдімгі тым дайын маған, яғни мына пропуск, халявный пропуск, тегін пропуск. Міне, қараңдар, кәдімгідей тым дайын маған почти. Кеттік, бір ана заячий ме еді, соны алайық. Ұлдың наборы ғой, в общем айтқанда, қоян ұлдың наборы. Бірден АВМ-мен басына жіберейік. Подтвердить. Так, так, тыңқ. 10 ақ хп, 10 ақ хп қой. Достар, кешірім сұраймын, осыдан келіп жатса. Так, енді тағы 10 хп. Ал неде 356 жасайды ғой мынау? Немене мынау ше? Достар, кешірім сұраймын, тағы шығып жатса. Алмазный купон. Кеттік, ана М 40-пен добить етеміз. Фамас, бокс, фэмс, винтаж танимыз. Фамас вампир, минус 5. Фамас вампир, минус 7. Так, бокс лысый, минус 8. Скар призрачный. Так, роботический скин ба, бірдеңе әйтеуір. Так, скар, давай, давай, 110 хп қалды, 100 хп қалды. Утбокс, давай, давай, винтаж, тез, тез, 10 хп алып тасташы тездетіп. Скар, почти. Мына біз мына набор алмай кетпейміз. Кристалл құрықтап, бәрін алып кетейміз. Давай, кеттік. 77 хп. Давай, давай, до конца, до конца. Винтаж дейді ғой, винтаж. Минус 3 хп. Так, летучий мышь. Аз, өте өте аз хп қалды. АВМ үш ақ беру болған қате болды. АВМ ата беру. АВМ үш ақ хп, үш рет ату ғой, үш ақ. Не өткен екен? Так, міне, минус 5 хп, летучий мышь. Лутбокс винтаж бада жоқ. Не деген аз хп қалды. Давай, тез, тез. Минус 3, 21 хп. 9 о. Кетті қалды, кетті, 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 чуть-чуть. Осы лысый. Минус 3. Давай, давай, давай. Минус 3 тағы. Соңғы, жоқ, соңғы патрон емес. Минус 3 соңғы патрон, соңғы оқ. Го! Алдық. Есть. Набор шастый банк. Успех. Бұл енді ската тұр. Енді шығайық құрсын. Шығып, не істейміз? Көрейік, нешеміз қалған. 6 минут. Әлі 6 минут тұр міне. Базар жоқ. Ал көріп, кім жеңген, кімді кімді ойлайсыздар? Давай, достар, маған сәттілік жазып кетіңдер. «Удачи, бро» деп жазып кетіңдер комментарийға. Бәлкім, 10 000 алмас, хотя болмаса 100 инкубатор біреу бұйырып қалар. Жазып кетіңдер. «Удачи, бро» деп. 6 минут шығайық. Жаңа наборды не істейміз, киіп көреміз, а? Мына набор онша емес сияқты. Складтан киейік. Набор дегенді ашайық. Жесткий набор екен, мынада жоқ. Ок, окей. Одежданы басамыз. И киім үстіне бірден киіп алайықшы. Бәм деп сөз қояйық. Жесткий ғой. Ноутбуктарды сосын ашармыз, иә? Жаңа ашамыз, қызық болсын деп. Кет, джекпот ашып. Так, оружие ашайық. Ол бесплатно екеу екен. Дым түспеді ғой. Тағы басам, дым түспеді. Железно ғой түспейтін. Жетонды алып алайық. Алма джекпот ашамыз да, не қыламыз? Алма джекпот ашайық. Так, о, жоқ. 71 лайк екен. Түсіп қоюға мүмкін, иә? Бірақ бұнда киім бар. Киім не қыламыз? Оружие қандай бар екен? Оружие көрші. Сезон 2. Базар. О, МК, земляной МК бар, базар жоқ. Бұл МК өзіме қатты ұнайды. Дробаш, северный дробаш, пустышный дробаш, нападение акулы, ледяной. О, АК, северный АК. Так, қалғандары күнге, күнге. Купидон, ледяной скар бар екен, Купидон. Не дегенмен Купидон тек МП 40-қа новогодний ма, білмеймін, бірдеңе мынау. Северный. Қалғандары сондай, сондай, сондай. Так, не ашамыз? 6 минут өтті ме екен? Қалай білесің, нәрсе өтті ме екен 6 минут? Şimdi бір екі минут қалды ау деймін. Күте тұрайық. Жазып кетіңдер, пролар, комментарийға. «Удачи, Дико» жазып кетіңдер. Сөзі хотя бы бір орын, хотя бы біреу түсіп қалуы мүмкін. Так, кеттік. Оружие ашамыз да, ұлттық подарка жіберейік. Мама айтқан, бір подарка жіберіңдер жаңа. Барады ғой пресс ше, 500 кристаллға. Соны жібереміз. 500 кристалл отправить. Кеттік, міне, ID-ге маған жіберді. Міне, ID-ма жазамыз. ID ставить, міне. Так, осы адамға жібереміз. 500 кристаллды ал жібереміз. Скрытый купон бар ма екен? А, жоқ, несін жазып кетейік. Собить несіне леппесін қосайық. Окей. Кетті. Скрытый купон қолданайық. 400-ге жібереміз. Кетті. Кетті, достар, кетті. Енді жаңа болды ау деймін 6 минут. Давай, жазып кетіңдер. «Удачи, бро», «Удачи, Дико» деп жазып кетеміз. Көрейік, все победители. Давай, давай, давай. Давайте, подписчикке бірдеңе бер. Жоқ бұл ішінде. 10 000 алмаз Саб Зиро, Катакон Камастер, 100 инкубатор 107 Хабиум, Лексус, Тим, мынандай, 100 хаб жасас дейтін мүмкін, соны береді. Бұда да біз өзіміз бағымызды сынап көреміз. Магический кубты аламыз. Сосын набор, жоқ, фрагмент алайық. Сосын наборды аламыз. Аузым талып қалды ғой. И 10 инкубаторды аламыз. И сосын 100 000 ақша, и 100 оружейный купончикті аламыз. Ай, достар, болмай қалды. Болмай қалды қабатте. Сен біреуің жазбағансыңдар, «удачи» болып соңғы кешен жазбайсың ба? Не қарап отырсыңдар, а? Жазбайсыңдар ма? Қайда Хотя бы подписчикке бірдеңе түсу керек еді. Кеттік, не ашамыз енді? Лутбокс ашайық онда. Оружие, лутбокс па, набор. Зың набор ғой мынау. Осыны алып береміз, қай қайсылар. Жоқ, киімдері бар. Оружие ондай жоқ қой. Оружие түсіріп берейік. Ака дракон ашайық. Дракон. Плащ дракон. Біреу кетті. Екеу кетті. Үшеу кетті. Үшеу кетті. Төртеу. Ау, үшеу кетіп қалды. Так, төртеу. О, жаймен жаймен еш шықпай жатыр. Еш шықпай жатыр жаймен деп. Что-то түсіреміз ау дейді. Біреу кетті, жоқ. Екеу. Так, үшеу. Үшеу кетті, түспейді ғой. Төртеу. Түс, Гарена берсей, Гарена. 1600-ақ кристаллым қалды ғой. Гарена бер, пожалуйста, хотя бір аж түсіріп берейік. 3 күн. Гарена, маған ойнап алып тұрсың ба, ойнап ал деп. Біреуіңе не лайк басып, комментарий жазбағансыңдар и ана тіркелмегенсіңдер. Соңғы кездері болып тұр. Давай, осы пауза қойып, давай. Біз аша береміз. Сендер комментарийға жазып қойдыңдар. «Удачи, Дико» деп. И сосын лайк басамыз. Анаға тіркелеміз, колокольчикті басып қоямыз. Так, жоқ қой, жоқ, жоқ, дым түспейді ғой. Біз ашу тоқтатпаймыз. Сіздер оған дейін 107 арнаны тіркеліп кетіңдер. Ссылкасы описаниеда болады. Давай, жаңағыдай ұтқыларың келсе, шарттарды орындаңдар. Колокольчикті басып ұмытпаңдар. Соңғы видеосына Дико FF-тан келдім деңдер. Так, біреу. Ай, күтіп отырмын, давай, тіркеліңдер. Біз кеттік, ана бастадық фшынк. Түспейді әзірше. Достар, кешірім сұраймын. Екеуі өте жоқ. 700 ақ алмаз қалды. Мә, 700 алмаз. Так, түспеді. Төртеу, түс, түс, түспеді. Мә, кірсе аз қалды уже. Екеу. Пожалуйста, түсші. Үшеу. Жоқ қой, қалған бірден ашайықшы, қалған бірден ашайық. Кірсе аз қалды өйткені. Так, былай, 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 жоқ. Не, соңғы. Соңғы, түс, соңғы, соңғы. Ей, жоқ, кетші, Гарена. Жмот екенсің, Гарена. Да, жиырма сал, лиловый ужас аша салайық. Ода бізге дробаш, желетін дробаш керек қой. Дай, түс. Түс. Жмот екенсің ғой, Гарена. Ема, Гарена, жмотсың ғой. Да, жегене лутбокстар жасайық, шамалы лутбокстары. Жазып кетіңдер, «Удачи, Дико» деп. Тағы қайталай беремін, жазып кетіңдер, түсіп қалуы мүмкін. Так, лисада бізге купончик керек қой, купончик. Так, о, скин бітті механический. Так, мынау, мына бұл зар ғой. Так, мынау өзі тегін берген жоқ, керек емес. Так, лисы бізге купон керек болғанда. Купон. Ема, хавчик берген ғой. Так, мына скарин, мықты скар, Купидоннан деп айта алмаймын, Купидон кейінгі. Так, жоқ. Гарена, бершейші, ема, Гарена. Гарена, алло, хотя фамас біреуін берші. Скар, хотя бы АВМ күнге түсші, АВМ. Шиш, ема, АВМ, хотя бы 24 сағаттан түскен жоқ қой. Бір күнге түспейді ғой. Хотя подписчикке бір оружие навсегда түсіріп берейін, пожалуйста, Гарена, берші, өтініш, Гарена. Кет, бүйтіп бір жасайық, сразу. Жоқ қой, ема. Базар жоқ. Кристалл өтті. Енді так көрейік. Так, көрейік, көрейік. Так, мынау әже бір күн бар ғой. Әлі бір күн бар. Коллекцияға кіреміз, оружие көрейік, неше күнге түскендерін. МК күнге, е, бұл МК лох деген бар ғой, кереміз ба? Ака дракон. Ема, базар жоқ. 100 күндей түсіпті ғой, мәссаған. МП5, скажи. Нормально, скар, нормально. Ойнап алып тұр, ойнап ал деп тұр ғой. Фамас жоқ. Е, достар, сіздермен болған Дико Фри Фаер. Ана тіркелеміз, лайк басамыз. Ал давайте, бәріңе лайк басыңдар.